кейбір көзілдіріктер жағыннан көруге мүмкіндік береді. Кейбірі алыстан. Хоя Люкс заманауи көзілдірікті линзаларымен сіз алыстан да, жақыннан да тамаша көретін боласыз. Хоя Люкс кез келген қашықтықты бір көзілдірікте бірдей көру мүмкіндігі. Оптика салоны 8-ші шағын аудан Ағайынды Жұбановтар 290А. Ассаламу алейкум, эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары, сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Суда абай болып, балаларды қараусыз қалдырмаңыз. Құтқарушылар тұрғындарды өзен жағалауында қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырады. Жағажайдағы сақтық шараларын ұмытпаған жөн. Суға шомылу маусымы басталғалы қала бойынша 68 құтқаруша кезекшілік етіп жүр. Такая печальная статистика. 9 это дети и подростки. Қайғылы жағдайлар көбіне құтқарушылары жоқ шомылуға тыйым салынған жерлерде болған. Осыған орай біз ақтөбеліктерді қауіпсіздік ережелерін сақтауға шақырамыз. Өкінішке орай биыл 9 бала суға батып кетті. Мәселен, Гринленд жағажайында 4 жастағы сәби тереңдігі жарты метр суға батты. Оның денесін судан алып шыққан кезде ата-анасы болғанда жоқ. Жыл басынан бері облыс бойынша 14 адам суға кеткен, оның 9-ы жаса 4-13 жас аралығындағы бала. Барлығына да ата-анасы қараусыз қалдырған. Ересектер арасындағы өлімнің 80%-ы мас күйінде суға шомылудан болған дейді мамандар. Ал барлық қайғылы оқиғалардың 98% арнайы жабдықталмаған және шомылуға тыйым салынған жерлерде тіркелді. Кедендік одақ шеңберінде салық және кедендік заңнамаларды жетілдіру Ақтөбеде бүгін осындай атаумен жиын өтті. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті ұйымдастырған шараға Армения, Қырғызстан, Белоруссия мен Ресейдің кеден қызметінің өкілдері қатысты. Кедендік одақ бойынша заңнамалар толыққанды қалыптасқан жоқ. Соның салдарынан салық пен кеден саласында көптеген түсініспеушілік болып жатады. Мәселен, шетелдерге өнім шығару немесе алу. Одаққа мүше елдер арасында да тауар тасымалдауда проблемалар болып тұрады, дейді шараны ұйымдастырушылар. Бұл отырыс атап айтқанда біздің осы кеден одағына мүше мемлекеттердің барлық елдеріне келетін тауарларды бақылау мақсатындағы тәуекелдерді басқару жүйесін жетілдіру тақырыбында өткелі отыр. Бұл аталған жұмыс тобы тұрақты түрде жұмыс жасайды. Және де бұл бірінші рет емес, бірнеше рет, сонымен қатар тек Қазақстанның емес, Ресейдің, Белоруссияның, Арменияның басқа қалаларында да осылай кеден мәселелері бойынша сұрақтар талқылау отырыстарын өткізгелі отыр. Жиынға қатысқан мамандардың айтуынша, кедендік бақылау әркез ашық болуы тиіс, ал заңнаманың орындалуын мониторинг жасау арқылы бақылау қажет. Шараға жиналғандар осы мәселелер бойынша ортақ пікір қалыптастыруға тырысты. Импортталатын өнімдер, енді өздеріңіз білетіндей, мұнай газ саласына келетін құрал жабдықтар ғой негізінен. Сонымен қатар біздің бүгінгі отырысымызда жаңағы Ресейдің, Белоруссияның, Арменияның, яғни Қырғызстанның, яғни кеден одағына мүше мемлекеттердің барлық өкілдері қатысып отыр. Қазір нақты санын айта алмаймын, бірақтан да енді бұлардың біздің кеден одағына мүше мемлекеттер болғандықтан біздің тауар айналымы өте жоғары. Облыстық мемлекеттік кірістер департаменті мамандарының айтуынша, Евразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттердің негізгі сауда әріптесі Қытай. Өңірімізге импортталатын тауардың дені де осы елден. Алғашқы жарты жылдың ішінде Қытай Халық Республикасынан 135 миллион 720 мың ақш долларының тауары әкелінген. Дені мұнай газ саласының жабдықтары. Түскен салық көлемі 15 миллиард теңге. Жанар Датқызы, Сергей Калашников, Тәулік. Бүтін ел бойынша қатты тұрмыстық қалдықтарды сұрыптайтын бөлек кешендер жоқ. Себебі мұндай кешендерді полигондардан бөлек тұрғызу үшін құрылыс ережесі бекітілмеген. Осындай ереже талаптар қажет деген бастаманы бірінші болып облыстық экология департаменті көтерді. Департамент басшысы Жақсығали Иманқұлов мәжіліс депутаттарына Ақбұлақ акционерлік қоғамының құзыретін күшейту қажет деген ұсынысты жолдады. Су шаруашылығымен айналысушылар ортақ кәріз жүйесіне қалдықта нормадан асырып төгетін өндіріс кәсіпорындарда анықтағанымен жазалай алмайды. Айман Болатқызы.
Ақтөбе қоқыс тастайтын шелегі толып, әжетханасының жүйесі әбден ескірген үйге ұқсайды. Тұрмыстық қалдықтарды игер алмай жатырмыз. Ал сасық естен қала сүйкімсізге айналып тұр. Экологтар бұл мәселелерді түбегейлі шешпесе де жағдайды жеңілдететін екі ұсыныс жасап отыр. Ұсыныстарын 13 шілде күні мәжіліс депутаттарымен кездесу кезінде де жария еткен. Депутат Глеб Шегельский парламентте экология және табиғатты пайдалану мәселелері бойынша комитет төрағасы. Облыстық экология департаментінің басшысы Сығали Иманқұлов бүтін елге ортақ бір проблеманы айтты. Қазақстанда қатты тұрмыстық қалдықты сұрыптайтын дербес кешен құрылысының нормалары жоқ. Қазіргі таңда біздің сұрыптау кешендерін салуға ережесі болмай тұр. Неге десеңіз, құрылыс нормасы болмағасын, бөлек полигондан бөлек сұрыптау кешендер салуға мүмкіншілік болмай тұр. Соған енді біз депутаттарға осы сұрақтарды қойып, болашақта осы тездетіп, осындай ережесін шығаруы тиісті. Бұл деген болашақта біздің инвесторларға әрмен қарай жұмысты жалғастыруға қажет болып тұр. Қазіргі құрылыс ережесіне сай полигон болса ғана қасына қоқыс сұрыптау цехын ашуға болады. Аудан орталықтары, елді мекендерде полигондар жоқ, сондықтан ауылдарға дербес қоқыс сұрыптау кешендерін тұрғызу қажет. Біздің облыс бойынша бары 9 ақ полигон. Соның ішінде үшеуі жекеде, алтысы коммуналдық меншікке жатады. Себебі басқа мына ел мекендерде, үлкен мына аудан орталықтарында полигон болмағасын, жаңағы сұрыптау кешендерін салу мүмкіншілігі жоқ. Неге десең, жаңағы құрылыс нормалары болмағасын. Біздің жаңағы министрлік энергетика, біздің комитет бұл мәселелерін жақсы біледі, бірақ солдына заңнама жағынан бұған енді біздің депутаттардан да жерлестерден де көмек керек болып тұр. Бұны тездетіп жасауымыз керек. Неге десеңіз, 19 жылдан бастап заңға енгізілген өзгеріс 19 жылдан бастап қалдықтарды, қатырмыз қалдықтарды, егер де сұрыптамау процесі болмаса, онда полигондар қабылдай алмайды. Сондықтан жаңа осындай линия цехтар қажет болып тұр. Сондай ақ департамент басшысы Жақсығали Иманқұлов мәжіліс депутаттарына Ақбұлақ акционерлік қоғамының құзыретін күшейту қажет деген ұсыныс жолдады. Су таратушылар ортақ кәр жүйесіне қалдықты нормадан асырып төгетін өндіріс кәсіпорындарды анықтағанымен жазалай алмайды. Ақбұлаққа қатысты енді ұлттық экономика министрлігінің бекітілген бұйрығы бойынша мына ел мекендердің су жүйелерінің ағынды суларды қабылдау қағидасын бекіту туралы осы ереже туралы қызмет көрсетушіге көп мүмкіншілік жоқ, тиісті тұтынушыларға шара қолданатын сондай көп мүмкіншілік жоқ. Біздің енді ұсынысымыз осы ережеге өзгеріс енгізу. Сондықтан қызмет көрсетушіге Ақбұлақ мекемесіне тұтынушыларға өзінің жаңағы кәдімгідей үлкен-үлкен сұрақтарын қойып, түгінділерді кәдімгідей несі сапасы дұрысталады деп ойлаймыз. Ортақ кәрі жүйесіне ағынды суларын төгіп отырған кәсіпорындар саны облыста 300-ден асады. Олардың барлығы бірдей санитарлық нормаларды сақтап отырған жоқ, дейді Жақсығали Иманқұлов. Ал суларын тазартпай төгетін өндіріс орындары жазаланып та жатқан жоқ. Иманболат қыз Алексей Оразов, Тәулік. Қалада 5 көп салалы спорт алаңы пайда болмақ. Самұрық Қазына Траст әлеуметтік жобаларды қолдау қорының қаражатына салынып жатқан алаңдар алдағы күзде пайдалануға беріледі. Бағдарлама ақтөбеліктерді спортқа бейімдеуге бағытталған. Қалалық әкімдіктің жанында құрылысы басталған бұл спорт алаңында жергілікті тұрғындар футбол, баскетбол, стритбол және хоккеймен айналысуға мүмкіндік алмақ. Мердігер компания қазір алаң аумағын тегістеп, тазартумен айналысып жатыр. Қала әкімі Ілияс Испановтың сендіруінше, бұндай көп салалы спорт алаңдарын жаппай салу қолға алынған. Былтыр 10 манағы жалпы халыққа және 2 біреуі былтыр мүмкіндік шектеулі азаматтар 11 қойылған болса, биылғы таңда мынау Самұрық Қазына Траст компаниясының менің елім бағдарламасы арқылы 5 ойын алаңдары, олар былтырғылармен салыстырғанда бана футбол алаңы бар, ол жерде универсалды алаңдар бар, одан кейін бана тренажерлардың түр-түрі және жас балдарға. Қорақшасына салынатын 5 спорт алаңынан өзге қала аулаларында биыл жергілікті бюджет есебінен тағы 17 спорттық алаң бой түзейді.
олар салатын орындар анықталып бекітілген. Мердігерлер де Білексвана іске кірісуге сақадай сай. Мүгедек жандарға арналған алаңдардың үшеуін салуда жоспарда бар. Қалау мағына кіретін селолық округтерде ұмыт қалмаған. Биыл көп салған арқасында мынау ауылдық округтарға да шығып жатырмыз. Сазды, Қарғалы, одан кейін не банағы Новый, жаңа ауыл округына, одан кейін не де Құрайлыда саламыз. Сонда бізде мынау тек қана қаланың ортасы ғана емес, ауылды жерлерге де оны салуды ары қарай жалғастырамыз. Мынау былтырдан бастап тағы да анау балдарға арналған алаңдарды үлкен үйлердің аулаларына қойып жатыр едік. 50-ін қойғанбыз, биыл оны жалғастырып, қазір 17-сін қойып болдық. Қалалық бюджет қаражатына салынатын спорт алаңдарының кейбірі 2,5 миллион теңге тұрады. Сондықтан оларды пайдалануға бергеннен кейін қараусыз қалмау керек. Ол үшін жауапты мекемелерді анықтау қажет. Қазір пәтер иелері кооперативтері мен кондоминиумдарға осы міндетті тапсыру бағытында құжаттар әзірленіп жатыр. Алдағы жылдары қаладағы спорт алаңдарының саны 300-ге жеткізілмек. Ыбырай Райымқұлов, Әлімжан Молдабеков, Дәулік. Бүгін облыс бойынша қолжетімді Ақтөбе акциясы ұйымдастырылды. Ашық есік күні қалада ғажап мүгедек балалар қоғамының ғимаратында өтті. Мүгедек жандар және оларды бағып отырған отбасылар мен үкіметтік емес ұйым өкілдеріне құқықтық көмек көрсетуге бағытталған акцияға облыстық еңбек және әлеуметтік бағдарламалар, әділет департаменттері, білім, денсаулық басқармалары, прокуратура мен жергілікті атқарушы орган, тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының мамандары қатысты. Айман Болатқызы. Сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығы мен облыстық прокуратура бірлесе өткізген ашық есік күніне қалғандардың бәрі бірдей жете алмаса керек. Өйткені құларбаға таңылғандардың қозғалысы инватаксиге тәуелді. Осы арада облыстағы мүгедектердің басты проблемаларының бірі инватакси жетіспеушілігі байқалады. Қалада 6 инватакси бар. Бір жерге жетіп қалу үшін такси қызметіне 2-3 күн бұрын тапсырыс жасап қою қажет. Ал қолжетімді Ақтөбе акциясына атсалысқан мекемелер көп. Үкіметтік емес ұйымдар, коммуналдық, білім, денсаулық сақтау, еңбекпен қамту және әлеуметтік бағдарламалар. Әділет департаменттерінен мамандар келді мүгедектердің мәселесіне құлақ салмаққа. Менің даже документтерімді менің баламды қабылдамай тұр ғой бұлар. Олар мұғалім ба, бір нәрсені ұйымдастыру керек қой. Жоқ, например, ол балаға бір мұғалім, бір бала тағайындайды. Сол бала, сол мұғалім келіп үйден оқытады ол баланы. Бірінші класс. Мен оны түсініп тұрмын, бірақ мына 47-ші мектеп мені вообще қабылдамай, мені с порога уже шығарып салып тұр ғой. Телефоннан просто звондап, енді ауыл участокте 10 бала осындай бала болса деймін да, мысалы менің жағдайымда. Неге олар мені қабылдамай тұрсын? Мирам Смағылов мұнда құзырлы адамдардан құқықтық кеңес алуға келген. Бірінші топтағы мүгедек өзінің осындай халге түсуіне себепкер бұрынғы қызметтесінің жауапкершіліктен жұрдай екеніне налиды. Сол адамат, мысалы, енді ол адам қате аяғасынан болады ғой. Ең ол қалада тұрады, жағдайды біліп шықпайды, көмектесең деп ойламайды. Қолынан келсе бәрін істе соттатып өте күш көрсетеді, бірдеме айтсаң. Ол мен оны соттатқан емес, адам адамгершілікте дейді. Мысалы, мен осы қоғамға міне 99 жылдан бері маған танымайтын азамат, азаматшалар жәрдем отырды. Сосын қоғам әкімшіліктерге дейін жәрдем беріп отыр. Енді сол қолы жоқ қой, ол мысалы екі аяқ қойып жүріп жұмыс істеп жатыр. Мен коляскада отырып жұмыс істеп жатырмын. Мен ол жаза күтпеймін, ол адамның адамгершілікте, қателікте, қателік любой адамда болады. Просто осы қалада тұрғасы келіп, жағдайым жүріп, қысылған кезде жәрдем берсе, мен одан артық талап қойып отқан жоқпын. Мирам Смағұлов кезінде Әйтеке би ауданында ішкі істер органында жұмыс жасаған. 1996 жылы Хромтау тас жолында әріптесімен бірге жол көлік апатына ұшырайды. Мирам Смағұлов сол уақытта сот шешімі әділ болмады дейді. Істі қайта қарап, зардап шегуші ретінде кінәлілерден материалдық моральдық шығын өтеп алғысы келеді. Акциямыз мүгедектігі бар азаматтарға, оларға күтім жасайтын және де олардың мүдделерін білдіретін қоғамдық бірлестіктерге құқықтық көмек көрсету болып табылады. Осы бүгінгі акциямыз және де ол акцияның төңірегінде біздер тек құқықтық көмек емес және де медициналық көмек көрсеткіміз келіп отыр. Мұнда жылжымалы мүлік кешенін әкеліп қойдық медициналық. Онда терапевт және де басқа да медициналық қызметкерлер бар. Мүгедектердің басым бөлігін денсаулықтарын түзету, білім алу, баспаналы болу және бос уақыттарын тиімді өткізу мәселелері толғандырады. Денсаулықтарын түзету, оңалту курсынан өту үшін де мүгедектер медициналық орталықтарда жалпыға ортақ порталға тіркеліп кезектерін күтеді. Осылайша жолдама алмай жүрген мүгедектер көп. Облыста қазір бірінші, екінші, үшінші топтағы мүгедектер саны 3000-ға жуықтады. Оның 1600-і 16 жасқа дейінгі балалар мен
жасөспірімдер. Мүгедектердің әлі де шешілмей жатқан мәселелері көп. Сал ауруына шалдыққан азаматтарды қолдау орталығының өзіне күніне 10-12 адам көмек сұрап келеді. Айман Болатқыз, Алексей Оразов, Тәулік. Жедел ішек инфекциясынан сақ болыңыз. Бүгін салауатты өмір салтын қалыптастыру орталығының мамандары акция өткізді. Олар қаладағы сауда орындарының бірінде ақтөбеліктердің қан қысымын өлшеп, пайдалы кеңестер берді. Әсіресе бұл кеше инфекция, жедел ішек инфекциясына балалардың арасында тез таралады. Әсіресе бұл өте қауіпті, бір жас пен үш жас арасында, балалардың арасында. Сондықтан тұрғындарға айтатымыз, біріншіден жеке бас гигиенасын сақтап, әркім өз денсаулығына үлкен жауапкершілікпен қарасын деген ниетпен өткізіп отырмыз. Ше инфекциясының өршитін кезі жаз мезгілі. Басты себеп тазалықтың сақталмауымен бұзылған мерзім өткен азық-түлікті тұтыну, жуылмаған жеміс-жидектерді жеу. Акция барысында үнпарақтар таратылып, дәрігерлер жұқпалы аурулардың алдын алу жолдарын түсіндірді. Алдағы демалыс күндері Сазды су қоймасының жағасында Дала Аккорды атты бард әндерінің дәстүрлі фестивалі өтеді. Ақтөбеліктер мен қала қонақтары музыкалық, спорттық және шығармашылық шараларға қатысады. Мәдени жиынға елдің түкпір-түкпірінен және көрші Ресейден бард орындаушылар келеді. Ресейден келеді біздің қонақтарымыз. Сосын бард клубтың бұрынғы мүшелері қазір бізде Қытайда, Болгарияда, Чехияда оқып жатыр. Сол балаларымызда келіп, біздің осы байқау фестивалімізге қатысып, өздерінің үлестерін қосады. Бұл фестивалға тек қана біз гитарада ойнайтын адамдарды ғана шақырмаймыз, ол әндерді тыңдауға құмар адамдарды да шақырамыз. Сондықтан келіңіздер, көріңіздер, барлық тамашаны бірге бөлісейік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам. Аман сау болыңыздар.